Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – жайлаудың ауасы таза. Бүгінгі сабақта тыңдаған мәтіннің негізгі мазмұнын түсінесіз. Негізгі және қосымша ақпараттарды анықтайсыз. Лексикалық мағынасы жағынан заттың сипатын, көлемін білдіретін сын есімдерді ажырата білесіз. Олай болса, бүгінгі сабақтың жаңа сөздерімен таныс болыңыздар. Күні түні, күндізде, түнде де. Күн, түн. Қармақ. Балық аулау үшін ілмек тәрізді етіп жасалған құрал. Тыныш. Жым-жырт, үнсіз. Жергілікті. Белгілі бір жерге тән, тұрғылықты, тұрақты. Тұрғын. Оқушылар, қазір біз сіздермен сын есім туралы сөз қозғайтын боламыз. Сын есім заттың көлемін, пішінін, дәмін, түсін, сапасын, түрін білдіреді. Сын есім қандай, қай деген сұрақтарға жауап береді. Түрін түсін білдіретін сөздерге мысал келтіре кетсек, ақ, қара, жасыл, сор, күрең және тағы басқа сөздер жатады. Көлемін, аумағын, салмағын білдіретін сөздерге мысал келтірейік. Ауыр, жеңіл, үлкен, кіші, кең, тар. Сипаты мен сапасын білдіретін сөздер. Жақсы, тәуір, әдепті, сыпайы. Келесі, дәмі мен исін білдіретін сөздер. Тәтті, ащы, тұщы, суық, жылы. Оқушылар, ережені есте сақтаңыздар. Жайлау дегенде көз алдарыңызға не елестейді? Ойланып көріңіздер. Жайлауды көз алдарыңызға елестетіп болдыңыздар ма? Ендеше бірге сипаттайық. Жайлау дегенде көз алдымызға ең бірінші өзен, тау, жайылымдағы жануарлар, қазан, отқа піскен тамақ елестейді. Қандай тамаша көрініс. Олай болса, сіздермен тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырма. Бейне жазбадағы әнді мұқият тыңдаңыз. Ән не туралы және бейне жазбадағы көріністі сын есімдерді қолданып, сипаттап беріңіз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Gönderim
сыр жайлауын. Сонда бұлақ болмайдыр, салқын саған болмайдыр, саялар алау туған жер. Сандырған сыр жайлауын. Жауаптарыңыз дайын болды ма? Ендеше өз жауаптарыңызды біз ұсынған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Жауабы. Бейне жазбада менің атым Қожа киносынан үзінді көрсетілген. Кино үзіндісінде Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған Саржайлау әні орындалады. Қазақтың кең байтақ жері суреттелген. Адамдардың пейілі жайлаудың кеңдігі тәріздес. Биік таулар, жайлауға сәм беріп, сызылта сайрап отырған аналар, күреске тоймайтын балалар, жайма шуақта жайылып жүрген қозылақтар, бәрі-бәрі мына кең далаға айрықша көрік беріп тұр. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы дұрыс орындағандарыңызға сенімдімін. Келесі тапсырма. Мәтінді оқыңыз. Сын есімдерді тауып, көлемі мен сипатына қарай ажыратыңыз. Сәлем досым, қалың қалай? Жаз бойы жайлауда болып, электронды поштамды бүгін аштым. Көп хат келіпті. Сенің хатыңды алдым, рахмет. Ертөре, жазғы демалысты қалай өткіздің? Сен жайлауда болдың ба? Мен жазда жайлауда болдым. Атаммен бірге өзеннен үлкен-үлкен балықтар ауладым. Ауыл өте үлкен. Әжем қазанға әр түрлі тамақ пісірді. Әсіресе қуырдағы дәмді. Жайлаудың ауасы таза әрі салқын. Үйдің жанында су ағып жатыр. Ол су таудың етегінде бұлақтан басталады. Сондықтан жайлау ақ бұлақ деп аталады. Айнала гүлдер мен ағаштар. Жер кілем секілді жап жасыл. Ауылдың қаладан айырмашылығы көп. Жергілікті тұрғындар өте қонақжай. Менің жазғы демалысым көңілді өтті. Сен жазғы демалыста не істедің? Жазып жібер. Сәлемнен досың Нұрасыл. Оқушылар, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Жұмыстарыңызды орындап болдыңыздар ма? Ендеше жауабын бірге тексерейік. Көлемін білдіретін сын есімдер. Атаммен бірге өзеннен үлкен-үлкен балықтар ауладым. Бұл жерде сын есім үлкен-үлкен. Ауыл өте үлкен. Бұл жерде көлемін білдіріп тұрған сын есім өте үлкен. Келесі. Сапасы мен сипатын білдіретін сын есімдер. Әсіресе қуырдағы дәмді. Сын есім дәмді. Жайлаудың ауасы таза, әрі салқын. Сын есім ауасы таза, әрі салқын. Жергілікті тұрғындар өте қонақжай. Сын есім қонақжай. Тамаша оқушылар, жауаптарыңыз дұрыс деген ойдамын. Келесі тапсырма. Мәтіндегі ақпараттардың дұрыстығын көрсетіңіз. Ойлануға уақыт. Жұмыстарыңызды орындап болдыңыздар ма? Ендеше өз жауаптарыңызды біз ұсынған нұсқамен салыстырып көріңіздер. Жауабы.
Нұрасыл ертөреге хат жазып отыр. Дұрыс ақпарат. Бұл мәтін жайлау туралы. Дұрыс ақпарат. Нұрасылға әжесінің тамағы ұнамайды. Дұрыс емес ақпарат. Жер кілем секілді. Дұрыс ақпарат. Жайлау ақбұлақ деп аталады. Дұрыс ақпарат. Жарайсыздар оқушылар. Бұл тапсырманы да дұрыс орындағандарыңызға сенімдімін. Келесі тапсырма. Мақалдардың жалғасын толықтырып жазыңыз. Оқушылар, мақалдардың жалғасын толықтыру үшін ұяшықтағы сөздерді пайдаланыңыздар. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Жауаптарыңыз дайын болды ма? Ендеше бірге тексерейік. Жауабы. Айтысқан бауыр болмас, болыспаған ауыл болмас. Туған жердің қадірін шетте жүрсең білерсің. Ауылым алтын бесігім. Ауыл түбі бірлік. Ауыл болсаң, қауым бол. Ауылдың жақсылығы жолынан білінер. Ауылын көріп, азаматын таны. Тамаша оқушылар. Мақалды дұрыс толықтырып шықтыңыздар деп ойлаймын. Бүгінгі сабақта тыңдаған мәтіннің мазмұнын түсіндіңіз. Негізгі және қосымша ақпараттарды анықтадыңыз. Лексикалық мағынасы жағынан заттың сипатын, көлемін білдіретін сын есімдерді ажырата білдіңіз. Оқушылар, сабақ аяқталды. Сау болыңыздар!